Бас ит хаптап кетти. Бир гана Карасай ауданында былтыр 700-ге тарта адам жапа шеккен. Көше кезген 4 аяктылардан зарезап болган тургундар балаларын мектепке өздері апарып алып келет. Ал жергиликтүү акимдикке арызданганы менен нәтиже жок. Абай ауылының тұрғыны Бекболат Қысанбайдың ұлы 8 жасар Асланды бір апта бұрын ит қапқан. Демалыс күні күндізгі уақытта дүкенге бара жатқан баланы 4 ит бас салып, біреуі тісін батырып үлгеріпті. Қолындағы дауыс шыққан жеткіншекті көршілері құтқарып алыпты. Ауруханаға жеткізіп, бірден құтырмаға қарсы ине салдырыпты. Мен қазір жұмыстан келіп, ұйықтап жатқанмын әбеттің кезінде. Бұл сол магазинге барам деп кеткен, ойнап жүр. Сол өзі тістеп алды. Сонан кейін мен үйге айтып бір көтеріп алып келді, қарасы көрші кісі, үлкен аға. Сол көтеріп әкеліп, мына балаң иттер талап атыр еді. Бұл қайда шығып алған, үйіне қонақтар келіп, есіктің алдына дауыс шыққасын жүгіріп шыққан. Ауыл тұрғындарының айтуынша, мұндай жағдай соңғы бір айда бірнеше рет болған. Жұрт амалсыздан балаларды 200 метр жердегі мектепке өздері апарып, алып қайтатын болыпты. Ветеринарлық қызметтің мәліметінше, Қарасай ауданында өткен бір жылда 800-ге жуық адам үй жануарларынан зардап шеккен. Соның ішінде 700-ге жуығын ит тістепті. Ветеринарлық қызмет қаңғыбастармен күрес жұмыстарын тұрақты жүргізгенімен, әртүрлі кедергілер қол байлау болып тұр дейді. Мысалы, жалақы аз болғандықтан жұмыс күші тапшы. Ит аулауға қажетті көліктің тозығы жеткен. Сонымен қатар қоғамда қарама-қайшы пікір қалыптасқан. Егер ветеринарлық қызмет иесіз иттерді ауламаса, адамдар зардап шегіп, жұрттың шағымы артады. Ауласа, жануар жанашырларының қарсылығына ұшырайды екен. 1800 итке ит ұстауымыз керек болатын. Жоспарымыз бізге берілген қаржы 6.840.000 теңге болған. Бір басқа жаңағы 3.800 теңге ақша бөлінеді. Сол 3.800 теңгенің ішінде жаңағы жұмысшылардың айлығы, жаңағы жүретін бензині, жаңағы ұйықтататын дәрі-дәрмектер, иттің тамағы, арнайы киімдері, ұстайтын құралдар бәрін соған жаңағы сол 3.800-дің ішінде. Қарасай ауданында бір жылда уланған 2100-ден аса қаңғыбас иттің тек 12-сінің ғана иесі табылыпты. 600-ден аса бұралқыны жануар жанашырлар алып кеткен. Бірақ барлық итті асырауға олардың да мүмкіндігі жетпейді. Қалғандарын амалдың жоқтығынан заласыздандыруға тура келіпті. Ал мұндай әрекетті жануар жанашырлары құптамайды. Өйткені ветеринарлық қызметтің жұмысы жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заңға қайшы дейді. Ветеринарлық қызмет заң бойынша жұмыс істейтін болса, ұсталған иттердің иесі табылғанға дейін немесе 2 ай бойы бағуы тиіс. Содан кейін ғана келесі жолдарды қарастыру керек. Яғни еріктілерге немесе жануар жанашырларына тапсыруына болады. Ал адамдарға қауіпті немесе ауру иттер ғана жойылады. Қалған иттер репродуктивті қасиетінен айырылып, стерилизация жасалып, қайтадан босатылу керек. Биыл ветеринарлық қызмет мамандары иесі бар иттерге арнайы чип салып, тізімін жасауды жоспарлап отыр. Ал жануар жанашырлары ең бастысы үй тұстайтын азаматтар жауапкершілікті сезінсе екен, үй жануарын көшеге қаңғытып жібермесе екен дейді. Әйтпесе бұл мәселе жуық арада шешілмейтіні анық. Аршын Кемелжан, Әбен Нарымбаев, Хабар 24, Алматы облысынан.